Бұл адам еңбекпен бар шыңды жеңеді, ал төмен тұрғандар сынайды, күледі. Өмірде ең мықты пенденің жүрегі, уақыт бар әлі де, тұрсаңшы тұр енді. Тұрсаңшы бол енді, қарама жан жаққа, мықтылар жетеді. Байлық пен мән сапқа, өткен күн естелік, қалдыршы сол жақта. Жасасаң әрекет, абырой аспанда, ажалдың құрығы келмейді жастаңдап. Ел сөзі сын емес, бұл саған баспалдақ.